Мен енді тарихқа сенбеймін. Оның бұлыңғыр тұманына шөккен қасіреттер қаншама. Бейуақ жанға түскен жараны емдер кім? Мезгіл дауылы ұмыттырар болса да. Жоқ, оны сазды мерекелер мен көңілді кештер бүркей алмайды. Қағанның ақжарма сөздері де ақталуға жеткіліксіз. Бізге қазір уақыттың өзі үрке қарайды, сағат тілі баяу сырғиды, кеш құлықсыз. Ұясы бұзылған бозторғайдың шырылын тыңдап көрдің бе? Жалғызынан айырылған заржақ ана не деп боздайды? Мұндай жоқтауды естуге төзімі жетпес жердің де кәрі қобыз шанағы нені қозғайды? Көр қазған жетімектің көз жасын тияр кім? Азуда қоғам, заман азуда. Біз неге үйірміз нұрлы болашақ туралы шексіз қиялдың шежіресін қанмен жазуға? Селт етуді ұмытқан қарт ғасыр қайғысыз есінер, бұлғанды қырғынның дағын айтшы, немен жуасың? Тәңір өзінің жазықсыз екендігін дәлелдей алмағандарды кешірер, бірақ ешкім қайтара алмас қарғыс дуасын, қарғыс дуасын.